X қосылған 5'ten 1. X алынған 5. 0'ге тең емес, 0'ден үлкен. Келісесіздер ме? Енді шығарсақ теңдік бар ма? Бар. -5 0'ге тең алмаймыз, тұра берсін. X қосылған 5'ten 1 тең 0 дейміз. X алынған 5 тең 0 дейміз. Сонда X тең -5'ten 1, X тең 5 деген жауап шығады екен. Белгілейміз. Қайсы? -5'ten 1 және 5. -5'ten 1 және 5 деген жауаптар. Енді ортада не бар балалар? Ортада 0 бар. Ортада 0. 0-ді қойсам оң таңба, 0-ді қойсам минус таңба. Келісесіздер ме? Минус. Мына минус пен мына минус не болады? Плюс болып кетеді екен. 2 минус бар ғой, не бар? Минус, минус. 0-ді үлкен дал дейді. Оң таңба. Яғни -5'ten 1'де 5 деген жауап болады. Екен. 3 алынған 2 x 4 қосылған 3 x 1'den үлкен депті. Пропорция жасаймыз ба? Жоқ, белгісі тұрса ешқашан пропорция жасамаймыз. Сонда 2-ні қайтеміз, 1-ді қайтеміз. Сол жаққа өткіземіз. Енді ортақ бөлім. Мынаған 4 қосылған 3 x керек, е? Сонда 3 алынған 2 x мына жерде -4 -3 x 4 қосылған 3 x 0-ден үлкен деп шығады. -2-ге -3-ті қоссақ -5 x -1 4 қосылған 3 x 0-ден үлкен. -5 x алынған 1 тең емес 0-ге, тең жоқ. Сондықтан x тең емес -5'ten 1 шығады. 1 деп өткіземіз, -5-ке бөлгенде -5'ten 1. Келесі. 4 қосылған 3 x тең емес 0-ге, 3 x тең емес -4-ке, x тең емес -3'ten 4-ке. Сағыз. -3'ten 4-те теңдік жоқ. -5'ten 1-де теңдік жоқ. 0 мен жақта 0-ді қоя беруге болады. 0-ді ең соңғысына әкеп қоямыз. 0. 0-ді қойып қойсақ, минус. 0 болып кетеді да, -5x. -1. 0-ді қойсақ, оң 4 қана қалады. Теріс, оң теріс. 0-ден үлкен дал деп тұр ғой. Минус таңбаны аламыз. 0-ден үлкен оң таңбаны аламыз. Жауап сонда, -3'ten 4-тен, -5'ten 1-ге дейін деген жауап шығады екен. Келесі есепке өтеміз. Үшінші есебіміз. Теңсіздікті шешіңіз дейді. X алынған 5. X квадрат қосылған 4. X қосылған 4. X-тің көбі 0-ден кіші. Онда біз X алынған 5 деп жазамыз. X қосылған 2-нің квадраты. X көп 0-ден кіші. Енді жеке-жеке 0-ге тең емес дейміз, тең жоқ. X тең емес 5-ке, X тең емес -2-ге жұп дәрежеде таңба қатар келеді. X көп тең емес 0-ге, сонда X тең емес 0 шығады екен. Енді белгілей бастаймыз. -2. -2-ні мен қызылмен білген, өйткені бізде таңба қатар келеді екен. -2-ні қызылмен білгесек, -2 таңба қатар келеді. Көрдіңіздер ме? Одан кейін бізде 0 боялмайды екен, бұл жерде ашық нүкте және 5, ешқандай боялатын нүкте жоқ. 1 деген санды берейік, мына жерден 1-ді беретін болсақ, теріс, оң, оң. Сонда терісмен, оңмен, теріс, оңмен. 0-ден кіші деп тұр бізде міне. 0-ден кішіден терісмен қабылдайды екеміз. Ал мына жерде оңмен болады да, ауыстырып қойдық қоямын. Жер теріс болды, онда оң енді келесі соңғысында теріс болады екен. Теріс оң, теріс оң қайталанады. Жұп дәрежеге ғана таңба қатар келеді екен. 0-ден кішіден кейін бізде -2-де таңба қатар келеді. Иә, оң. Өйткені себебі бізде қараңыздар, -2-де жұп дәрежеде таңба қатар келеді, екі жағы да оң. Бізде 0-ден кішіден екен, міне, 0 мен 5-тің арасын ғана қабылдайды екен. Түсіндіңіз бе? Мына жерде не үшін екі оң таңба қатар келді? Жұп дәреже қызылмен белгілеп қойдық. Теңсіздікті шешіңіз дейді. Берілгендерін жазайық. 2 x қосылған 3. 1 x алынған 5 екен. Енді сол жағын өткізейік. 2 x қосылған 3 алынған 1 x алынған 5 пропорция жасауға болмайды. Ортақ бөлім 2 x қосылған 3 пен 2 x алынған 5 екен. Онда бізге біріншіге 2 x алынған 5 керек. Екіншіге 2 x қосылған 3 керек. Енді реттесек. 2x алынған 10, -2x алынған 3 екен. Сонда бұл жерден 2 қысқарса, -13, 2x қосылған 3,
2 салынған 5 0-ге тең немесе 0-ден үлкен болады екен. Сонда бұл жерден x тең емес минус 1,5 x тең емес 5 деген шығады екен. Сыза бастайық. Минус 1,5 және 5. Ортада 0 бар. 0-ді қойсақ 10, 0-ді қойсақ теріс. Үстінде міне 1 теріс, астында 1 теріс, 2 теріс не болады? 10 теріс 10. 0-ден үлкен дегеніне 10 таңбаны қабылдайды екен. Сонда жер теріс болады. Минус 1,5-нан 5-ке дейін деген біздің іздеріміз жауап шығады екен. Онда екінші есебімізге өтейік. Екінші есебімізде x көп қосылған 6x квадрат. Алынған x алынған 6. Тура жіктеу. Нен жіктейміз? X квадрат жіктейміз. X қосылған 6 болады. Минус таңбаны жіктейміз. X қосылған 6 болады. Тура осы есепке ұқсайды. X алынған 6-ны жақшаның сыртына шығарсақ, x қосылған 6-ны. X квадрат алынған 1 0-ден кіші болады. X квадрат алынған 1 тағы неге жіктеледі? 1-дің квадраты. Яғни x қосылған 6. Яғни біле қарап отырмыз ғой. X алынған 1, x қосылған 1. Теңдік бар ма? Жоқ бұл жерде де. Онда x тең емес. Минус 6-ға x тең емес. 1-ге теңдік жоқ болғаннан кейін. Минус 1-ге. Сұрамыз минус 6. Минус 1 және 1. 3 түрлі жағдай бар ма? Дискриминант 0-ге тең, жұп тәрізді 2 тең шешім жоқ. Таңба қатар келмейді, 0-ді бере салайық. 0-ді берсек 10, 0-ді берсек теріс, 0-ді берсек 10. Не шығады екен? Теріс. Минус, плюс, плюс, минус. Яғни бізге 0-ден кішісін алды. 0-ден кіші деген не? Минус таңбалар. Сонда жауап не шығады екен? Минус шексіздікте минус 6-ға дейін, минус 1-ден 1-ге дейін деген жауап шығады екен. Онда x-тің 4 дәрежесі қосылған 8x көп. Қосылған 12x квадрат депті. 12x квадрат 0-ден үлкен депті. Иә, енді қарайықшы. X квадрат жақшаның сыртына шығарайын. Сонда x квадрат қосылған 8x қосылған 12 шығады екен. X квадрат жіктеледі. X қосылған 6 мен x қосылған 2 тура және сияқты жіктесеңіздер шығады. Қосылған 2. Таңба қатар келеді. Жұп дәрже тұр. X квадрат жалғыз өзі тұр ғой, жұп дәрже. Таңба қатар келеді. X тең 0 дейін, бірақ таңба қатар келеді. 0 ғой. X тең минус 6, X тең минус 2 шығады екен. Енді сұрайық, тең бар. Не үшін? Теңдік болғаннан кейін тең деп қойылады. Минус 6 боялады. Сосын кейін минус 2 боялады. Сосын 0 боялады, бірақ 0-де таңба қатар келеді. 0-ден үлкен деген не деген бар? 1 деген сан бар 0-ден үлкен. 1-ді қойып көрейікші. 1-ді әкеп қоямыз. 1-дің квадраты 1, 10 сан. 1-ді қойсаң 10 сан, 1-ді қойсаң 10 сан. 10, онда бұл жақта 10 болады. Сенбесеңіздер, мысалы, түсінбей қалсаңыздар, минус 1-ді қойып көріңіздер. Минус 1-дің квадраты 1, 10. Минус 1-ге 6-ны қоссаң 10. Минус 1-ге 2-ні қоссаң 10. Көрдіңіздер ма? Минус 1-ді қойсаңыздар да 10 таңба шығады екен. Өйткені жұп дәрежеде 2 таңба қатар келеді. Ал бізге 0-ден үлкенді алды. 0-ден үлкен десе 10 таңба аламыз. Я боялады, 0-ден үлкен десе 10 таңба. Сон жауап минус 8-ден минус 6-ға дейін. Мынау бірақ қамтып кетеді. Яғни минус 2-ден 8-ге дейін бірақ кетеді екен. Түсінті болды ма? 7-ші есебіміз. X квадрат алынған 6, x қосылған 8. X квадрат алынған 6, x қосылған 8. Бір жақшаның ішінде екен. X квадрат алынған 4. Сосын бізге тағы не беріпті? X квадрат алынған 4, 4 қосылған X квадрат алынған 4 X. Иә, 0-ден үлкен деген екен. Енді реттеп жазып алайық. Бұл қалай жығыздай? X алынған 4 пен X алынған 2-ге жіктеледі. Жіктек болсаңыздар болады. X, X, 4 пен 2, минус 4 пен 2. 2-ін көбейтсең минус 8, 2-ін көбейтсең X квадрат, 2-ін көбейтсең 8 шығады. 2-ін көбейсең x квадрат, 2-ін көбейді, минус 4x, 2-ін көбейді, минус 2x. Қанша шығады екен? Минус 6x шықты ма? Шықты жіктеледі деген сөз. Онда келесісі. Келесі. X алынған 2 және x қосылған 2 жіктеледі. Өйткені 2-нің квадраты. Ал жерін орнына ауыстырсақ, x квадрат алынған 4x қосылған 4 деген сөз не? 2-ін орнына ауыстырсақ болды. 4-ті мына аяққа жазсақ болды сонда. Бұл x мынаған ұқсайды еді. X алынған 2-нің квадраты деген сөз. Енді реттеп жазамыз.
X алынған 4-тен 1-еу өз жазыла берсін. X алынған 2, X алынған 2, X алынған 2. Неше бар? Бір дәреже бар, біреу бар, екеу, мына мен екеу, 4-еу. X алынған 2-нің 4 дәрежесі болады. 1-еу, 2-еу, неше екеу, 4-еу. X қосылған 2. Таңба не істейді? Таңба не істейді, балалар? Қатар келеді. Көрек па? Қара, X тең 4. Теңдік бар ғой. X тең 2, бұл жерде таңба қатар келеді. X тең минус 2. Сызамыз. Минус 2, 2, 2 деген жерде таңба қатар келеді. Және 4. Нөл қайда, нөл қайда, нөл. Нөл мына жерде. Нөлді қойсам, теріс. Нөлді қойсам, әрқашан 10. Нөлді қойсам, минус 2-нің 4 дәрежесі, сол 10 сан. 4 дәреже. Жұп дәреже. Минус 2-нің 4 көрсең 10. Нөлді қойсақ 10, сонда бірақ теріс. Минус, плюс. Екі таңба қатар келген күн бұл минус 2 жағына міне. Екінің екі жағында тұрған минус таңба. Өйткені үшті қойып қойсаңыздар болады. Теріс, 10, 10. Түсінді ма? 10. Нөлден үлкен дегеннен қандай таңбалар балалар? 10 таңба. Сонда жауабым не? Минус 8-те минус 2-ге дейін. Және 2 деген жауабымызды аламыз. Және 4-тен 8-тік деген жауаптарды қабылдайтын болады. X квадрат алынған 9-ның квадраты. X қосылған 1. X квадрат қосылған 2X алынған 3. X квадрат алынған 2X алынған 3. X квадрат алынған 9. X қосылған 1. X квадрат алынған 2X алынған 3. Сосын және X алынған 1. Бізде 0-ге тең немесе 0-ден кіші деген екен. Ал реттейік. Бұл ішінде X, екі жақ шығарайық, X алынған 3 және X қосылған 3-інде болады, квадраты болады міне. X қосылған 1 болады бұл жерде, бұл ашылады, X алынған 3 пен X қосылған 1-ге жіктеледі. Мынау міне жерде жіктеледі, көріңіздер ма? Жіктеуді үйреткенбіз, X алынған 3 пен X қосылған 1-ге жіктеледі. 2 салынған 1 болады, сонда ретте жүргізейік. Бірінші дәрежесі. 2 салынған 3-тің квадраты, 2 қосылған 3-тің квадраты, міне квадрат. 2 қосылған 1, мінжерден ашқан кез, 2 салынған 3, 2 қосылған 1, және бізде 2 салынған 1. Көріңіздер ма? Е? 2 өнжекедеге дәрежесі қалды, қалған жасы қойдық міне. Енді ретте жүргізейік. X алынған 3-тің мына жерде бір дәреже бар. Міне, біреу, міне, екеу. Сонда X алынған 3-тің қандай болады екен? Күбі болады, міне. Дұрыс па? X қосылған 3-тің квадраты және X қосылған 1, міне, 1X қосылған 1. Сонда X қосылған 1-дің квадраты болады. Біреу, екеу. X алынған 1 былай болады. Сонда екі жерде таңба қатар келеді екен. Көрдіңіздер ме? Жұп дәреже бар жердің бәрінде қатар келеді. X тең 3, X тең минус 3 қатар келеді. X тең минус 1 қатар келеді, x тең 1 тұрады. Сызып көрейікші, енді қызық болайын деп тұр. Минус 3 боялады, минус 1 одан кейін боялады, бірақ бұл жерлерде таңба қатар келеді. Және 1, 3, енді 0-ді білетін жері 0. 0-ді берсең теріс, 0-ді берсең 10, 0-ді берсең 10, жұптарды бәрібір 10 ғой, 0-ді берсең теріс. 2 теріс не болады? 10. Онда бұл жерде 10 болады. Себебі минус 2-ні көріп көрейікші. Минус 2-ні көрсек теріс. Минус 2-ке 3 қоссақ 1-ні көреді 10. Минус 2-ке 1-ді қоссақ. Минус 1 квадрат 10 болады. Минус теріс болады. 2 теріс 10 болады. Онда бұл жерде 10 болады. Минус 6-ні көріп көріңізші. Минус 6 минус болады. Минус 9 болады. Көбі минус болады. Минус 6-ға 3 қоссақ минус 3 квадрат. 9 10 сан. Минус 6-ға 1 қоссақ минус 5 квадрат 10 сан. Бұл жерде теріс сан. Көрдіңіздер ме? Үш таңба қатар келді. Мынадан екеу қатар келді, одан кейін анау қатар келіп қалды. Көрдіңіздер ме? Қанша жұп дәреже болады, сонша жерде таңба қатар. Бірақ оң таңба деп айта алмайсың. Бұл есепте оң таңба шығып жатыр. Кейбір есепте үшеуі де теріс-теріс болып қалуы мүмкін, ол есепке байланысты. Так, енді кез теріс оң, қалған жер таңба қатар келмейді ғой. Бізге 0-дің кішісін ал деді. 0-дің кіші қай жер? 0-дің кіші бізде 1 мен 3. Жауаптар жазамыз. Сонда минус 3 және минус 1 дегенде қосылу керек екен. Жауаптары ерекпен жазайық. Қай жауап бар екен? Минус 3 деген сан бар және минус 1 деген сан бар. Бұл ерек екеуін жеке-жеке қамтиды деген сөз. Және қай жер екен? 1 мен 3 деген жауапты алады екен. Онда келесі есеп көтекіміз. Бізде берілген екен 2x алынған 3. Е, 2x алынған 3. 3x қосылған 5 0-ден үлкен.
2-ci minus 2. 2 qoşulğan 5 0-dən ölkən deyildi. Ya 2-dən 0-dən ölkən. Yəni çıxaraq. Qılısqan tura 2-ci hesabın bu yerə birikəndə yazaq. 2x alınğan 3 2x qoşulğan 5 0-dən ölkən minus 2 3x qoşulğan 5 0-dən ölkən deyib ikəvini alaq. Çıxarıb yolu birdey. Bıraq ən sonunda yazatın kəzdə qanda bilək. İkəvini çıxarıb yolu görək birinci. İkinci ikəvini birəv yaza bilək. Qara. Birinci ne ekan? 2x alınğan 3 3x qoşulğan 5 0. X teng emes 1.5 çıxadı. Görürsüzler mi? 2x alınğan 3 teng emes deyimiz. Kelesi. 3x qoşulğan 5 teng emes 0-ge deyimiz. Sonda x teng emes minus 3'den 5 çıxadı. İkincisi bu birincisi. Bizde ikincisinden ne çıxadı? Ya. İkincisinden x teng emes minus 3'den 5 çıxadı. Doğru. Asıqan endi alınsan qoy. Endi sızbanı sızıp görək. 1-2 2. Birinci sızba, jan ikinci sızba. Tuğra mınan çıxarıb yolu osu. Tuğra osını sasılayıqşı. Ekevinde. Birinci, jan ikinci sızba. Salıstırıp tüsündüremiz. Birinci sızbağa qarayıq. Ne bar eken? Belgiye bayıq. Birinci, 1.5, jan minus 3'ten 5. Minus 3'ten 5, jan 1.10'dan 5. Gördünüzdür mü? Minus 3'ten 5, jan 1.10'dan 5. Bu ortada ne var ortada? Ortada bizde 0 var. 0'de koyayıq. 0 da kepin jere koysaq 0 da koysaq minus 0 da koysaq plus ya sonra minus çıkat eken 10 10 0'dan ölkön degenden keyin 10 tañbalardı alamız gördüñizder mi al ikincisinde ta kança minus 3'ten 5 qana minus 3'ten 5'ti beremiz 3'te 0'dı berek bu jaqta 0 bar 0'dı bersek 10 boladı 0 0 üstü altında ters minus ek qoy ters mana 10 sonra bu jerde ters çıkat eken 10 bizde 0'dan neden aldıydı 0'dan kişisin aldı, ülkenin aldı deyip 0'dan ülkenin desek 10 tamba görmüzler mi? 10 tamba. Sonra 2'unun kılısqan yeri qanday? 2'unun birdey boyalğan yeri görmüzler mi? Kılısqan. Bu jaqta joq 2'unun birdey boyalğan yeri. Kılısqanda mine kılısqanı bilip qoyuq qoyin. 2'unun birdey boyalğan yeri alamız. Minus 3'se minus 3'ten 5'ke deyin. Al birikkende 2'unun de jazıp alam mine tuğra osılay çıqadı. Minus 3'ten 5 mine ayaq boladı eken. 1.5 mine jaq ya mine. İkincisi minus 3'ten 5'ke deyin deydi. Ekenin nesi bolsun? Birikkeni deyip dağı uyasıp koyun bu birikken. Birikken degen söz ekevine birdey boyalmağan yerde alıp tastaymız. Ekevine birdey boyalmağan yer qanday? Mine jer mine. Ekevine birdey mine jer, ekevine birdey boyalmağan. Bul jerde jawap qalmaydı. Ütken ekevine de boyalmağan mine jer jawapqa bula aytqanda almaydı. Bula aytqanda alıp tastaymız. Qay jer boyaldı degen söz? Bul ekev jawapqa almaydı eken görmüsüzler mi? Bul ekevin jawapqa almaydı. Joq. Onda qay jer alar? Minus 8'den minus 3'den 5'ke deyin. 2'den 3'den 1.5 deyin. 2'den 3'den 8'ke deyin deyin cevap olaydı. Bu birikkeninin cevabı. Al bir yerde kılısqan cevap. Körünüz. Kılısqan deyin de ne eken? Tüsünüzdür o. 2'une birdey boyalğan yer. Birikken deyin söz. 2'une birdey boyalmağan yer tau apsap, kalğanın barlığın cevap kaladı deyin söz. Bu bizde neşe türlü, 2 türlü nersen. Birikken jana kılısqan de ötü mıqtı. Al model tengsizlik basılar Allah bir sosu demeyin. O da jana bükül bırak koldanan. Bükül soda bar. Şu bizde kinalıp balmayıq balalar. Jaqsı onda 6-cı hesap. X kvadrat. Alıngan 4x. X alıngan 1. 0-ge teñdeşin 0-den ülken. Kelesi. X kvadrat alıngan 1. 3 alıngan 2. Ya körüpsizler ba? Tüsündü mü? 0-ge teñdeşin 0-den ülken. Endi osını birikkende sizlerge jazayıq. X kvadrat alıngan 4x. X alıngan 1. Birincisi. İkincisi x kvadrat alıngan 1. 3 alıngan 2. Endi gördünüzler mi? Bunu çıxarmay qoyuq. Mina çıxaraq da ekan. En soñğı jawabında ayırma bar qoy. Sızbada 2. Birincisini tağı bir tiktep jerek. X jaqsan sırna çıxarsam. X alıngan. Birincisi dep çıxara bereyş. X alıngan 4. X alıngan 1. 0-ge teñdeşin 0-den kiçik. Ne çıxar? X teñ 0. X teñ 4. X teñ 1 çıxat eken. Tüsündüzler mi? Екіншісінде 2 алынған 1, x қосылған 1-ге жіктеледі міне. 3 алынған 2, 0-ге теңдесі 0-ден мүмкін. Теңдік бар ма? Бар. X тең 1, x тең минус 1, x тең 3 деген жауап шығады екен. Екеуін сызамыз. Бірінші және екінші. Қилысқан аламыз бұл. Бірінші, екінші. Көрдіңіздер ма? Ал қай жерден? Біріншіден не жазылды? 0, 1, 4. 0, 1,
4. Yani biz neyini verik? 2'ni verik. Yani başta yol çıkıyor. 2'ni verik. 2'ni koysam 10 san. 2'ni akıp koysam minus san. 2'ni 4'ü sak. 2'ni koysam 10 san. 2'ni koysam yer minus buladıkken. Gördünüz mü? Plus, minus, plus. Gün tamba katar gelmeyi. Cüp derece çok, cüp derece çok. Tüsünüz mü? Nöldüğün kişinin al deyip dur. Bir de nöldüğün kişinin alsak minus 4 alalımız. İkincisi ne çıkıp dur? Minus 1. Mınajakta 2'ni kişkeni bulayızdık. Minus 1 sosun gün 1 boyaladık ne bu dağlarda gördünüz mü? Sosun gün 3 3 mınajeri mınajeri 1 yani 0'du beri bu bulat ki 0'du mınajeri 0'du var 0'du verse minus gördü hatırımıza 0'du verse plus ya 0'du verse 10 sonunda ne çıkart? Minus çıkart 0'du verse minus plus plus minus. Karangız 0'den ülkendi al deyiz. 0'den ülkendi alayık. Mine. 2 ünlü 1 dey boy alğan yer kanday? 2 ünlü 1 dey boy alğan yer dizet. Körmüz oran mı? Cevabında. Minus çekse minus 1'e deyin 2 ünlü 1 dey boy alıptı. Jäne boy alğan yer 1'den 3'e deyin eken. Tüsüntü ma? Al en 1'kenin görüşlayık. Siz basın gana sızamız oy. 1'ken. Sızamız. Karayık. 0'den kişi deyip tüm. Ne gördünüz oran mı? Minus. Dos min birden 4'ke deyin 0'den kişinin al deyip durun bine. Dırs pa? Kelesi şi. Minus 1 deyip de. Sosun giyin kajer deyip de. 1'den 3'ke deyin deyip de. 1'den 3'ke deyin. Kajer boyanmağın ekibine. Birken de kajer boyanmağın de biz de ister. Mına jer boyanmağıptı ballar. Sosun adam basa boyanmağın. Mına jak boyanmağın. Boyalgan yer kanday? Boyalmagan apsaymız. Minus çekse 0'ge deyin boyalgan körüngüzdör mü? Mana birkenin cevabı. Birinci jäne ekinci. Birken jawap minus çekse 0'ge deyin boyalmagan apsaymız. Birden kaj yerge deyin boyalgan? 4'ge deyin bol. Birken bolat. Birken degen mina jerde apsat, mina jağan almaydı. Üç x alınğan 1 x qosqan 2 2. 2 x alınğan 3. Ne yek 2 salınan 3 көрүп турсуздар го. X бөлүнгөн 4 кошулган 1. Келеси x алынган x 2 кошулган 4x. Я? 2 кошулган 4x деп берилген экен. Энди биз ошону кыйылсканда таба алайык экен. Биркендер берип тоо. 3x алынган 1, x кошулган 2, кошулган 2. Я? Келеси 2x алынган 3, x кошулган 4, кошулган 1. 3 алынған 2, 2 қосылған 4x. Дұрыс па? Шығарасылайық біріншісін. 1. Енді реттей берік. Бәрін 2-ге көбейтеміз. 2-ге көбейсек. 6x. 2-ге көбейсем. Ортақ бөлмек. Минус 2. 2-ге көбейсем. 2, 2-ге көбейсем. 4 болады. Екіншісін 4-ге көбейтем. 4-ге көбейсем. 8, 2 алынған 12. 4-ге көбейсем. 4-ге көбейсем. 2 қосылған 4. Келесі 3 алынған 2, 2 қосылған 4x. Енді бір рет шығарайық. Не реттейік? X өткізсем 5x. 2-ні өткізсем 6 болады. Түсініп отырмыз ба? X-ті өткізсем 7x болады. 12-ні өткізсем 16 болады. X-ті өткізсем минус 5x болады. Өткізсем минус 1 болады. Бұдан келіп шығады екен. X 5'ten 6'dan kişi, X 7'ten 16'dan kişi, X 5'ten 1'den kişi degendir şıkar. Şimdi oldu mu? Kilskan tabayık 300 bağın. 1 ev, 2 ev, 3 ev. 1, 2, 3. Kilskanı kalay tabağımız. Ballar, 1. Siz balayık. 5'ten 6'dan kişi deydi. 5'ten 6 bu yerden kişi deydi. 2, 7'ten 16'dan kişi deydi. 7'ten 16'dan odan gönderek. Odan kişi deydi. 5'ten 1'den kişi deydi. 5'ten 1'den mina jerde. Odan kişi deydi. Üçөөнүн кыйылышкан жери кандай? Минус 6'tan 5'ten 1'ге deyin degen cevap bolat. Tüsündüңүздөр mü? Кыйылышкан. Биркен табып жатырбыз го. Бул биринчиде биркен экен. Көрдүңүздөр mü? Биринчиде биркен ала берейик. Ренжимеңиздер. Биркен. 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 Сонда бул жерден эмне алабыз? Биркен алайык. Жаңа үйрөнүп калдык го. Биркен. Үшөөнүн биркен жери мына жер болмой. Үшөөнү биркен жер деген сөз. Үшөөнү бирдей боялмаган жер. Биркен деген сөз мына көрүңүз го.
Üçөүнө бирдей боялмаган жер кандай? Мына жакта боялмаган. Ошо жерге дейин бирок боялган. Бирөөнү да боялса жеткиликтүү. Жообу -87'ден 16'га дейин. Ал эң кыйлысканы болсо. Кыйлыскан болсо бул жерде мен эки орун ауысып кетти го жаңара. Кыйлыскан. 5'ten 6'dan kişi, 7'ten 16'dan kişi, 5'ten 1'den kişi boyalgan yer kaydı? 2-3'öünü birdey boyalgan yer o şer. Kılıçkanı -80'ten 5'ten 1'ge deyin degen jawapta alamız. Birikkende -80'ten 7'ten 16'ga deyin degen x kvadrat alınğan 8x kosılğan 16 ya kosanat 0'den kişi x kvadrat alınğan 2 x kvadrat alınğan 6x kosılğan 8 0'den kişi deyin eken. Osun kılıçkan da tabaslayıqşı. X kvadrat alınğan 8x kosılğan 16 0'den kişi x kvadrat alınğan 6x kosılğan 8 0'den kişi kılıçkan birken. Birincisini çıxarsalayıq jiktik. Birken x alınğan 4'tün kvadratı boladı. Ekincisi x alınğan 4 ben x alınğan 2'ye jikteledi. Görünüzdür mü? Jüp derece olanda tamba kayt etdi. Qatar keledi. Birinci jäne ekincisi ba. Birinci, ekinci. Bul jerde birken. Birincisinde x teng emes 4 çıkadı qoy. 4 alam. Eki jağı 4 alamız. Sonda eki jağı qanday tamba bolar? Balar. Oң tamba çıkadı. Tamba qatar ket. 4'ün kişi 0'di berek. 0'di bersek -4'ün kvadratı 16 oң san çıkadı. 5'di bersek de oң san çıkadı. Görüngizler ma? 0'den kişi deydi, minus tal deydi. Bar ma? Boyalgan jer bar ma? Joq. Endi ekincisini jazayık. 2 men 4. 2 jäne 4. 0 bar. 0'di qoysam minus, 0'di qoysam minus. Plus, minus, plus bolat da odan 0'den kişini al deydi. Birikken bolganda 2'den 4'ke deyin jawap bolat. Ekiniñ biri, ekiniñ boyalmagan jer çıkaramız. Boyalmagan kay jerge deyin? Minus çeksin 2'ye deyin, 4'ten çeksin boyalmagan. Boyalgan jerde alamız 2'den 4'ke deyin. 2'üne birdey tüsüntü qoy. Boyalmagan jer çıkarıp sayınız. Boyalmagan mına mineki 2 men 4 qana. Al kıyılıskandaş. Kıyılıskanda birinciden 4. Eki jağda oң tamba çıktı. Jok qoy boyalgan tük jok mine. Ekincide çıktı 4 jäne 2. 2'üne birdey boyalgan jer izleyim. 2'üne birdey boyalgan jer bar ma? Jok. Şeşimi jok degen söz. Qaraңыздар birinci. Epat x model içinde a bop tırsa a 0'den ülken jağday bula jana a 0'den kişi jağday bula a degen san 0'den ülken degen kanday san 10 san 3 5 7 degen siyaqtı bolatın bolsa kıyılıskan 2 ret çıkaramız epat x ne üçin kıyılıskan eken kazı tüsündürem a epat x bizde minus epat x a bop 2 ret çıkaradı ekemiz sanga karap tırsa mine modelge emes 2 tür karap bar birincisi mine sanga karap tır. Ekincisi bağıt sterilke bağıtı kayta karap tır mı ne? Modülge karap tır. Sanga karasa sanga karap tır. Ya ne? Nemese mi jerde funksiya boldu da mümkün. Sanga karap tır. Modülge karamasa boldu. Karap tırsa ol ne eken? Kılıskan. Modülge karap tırsa birikken boladı. Ne? Sanga karantan kılıskan. Ekincisi epat ekiz a boladı. Bırak a 0'den kişi boladı. 0'den kişi deyken ters san. Onda bu jerde şeşim jok. Nege? Ötkene ters sana modelin kişi bok bote mümkün emes. Bol bizde birinci formalamız. Görünüzdür mü? Kaysan karanda, sanga karaganda. Al kelesi ikinci formalamız bizde modelge karasın. Modelge karasa ne de baytın jene? Birken a. A 0'den ülken bolsa birken epat x a minus epat x a boladı. Görünüzdür mü? Epat x a minus epat x a. Al. Epat x model içinde a. A 0'den kişi bolatın bolsa 0'den kişi bolatın bolsa tersanız tersana modeli arkasan kon koy cevabı minus -80'den plus -80'ke deyin boladı eken. Bu ikinci eske saktaydı nerse. Üçüncü ol funksiya bolup kalıwı mümkün. Epat x model içinde dx bolu mümkün. Karış funksiya karasa boldu modelge karamasa boldu ol ne boladı? Kılıskan boladı. Epat x dx minus epat x dx. Al kelesi model içinde epat x modelge karıp kaldı dx bop modelge karıp kaldı mısa bu bir formula ya modelge karayt mısa onda modelge karasa ne de baytık mı ne birikken jatta bolasızlar epat x dx ep minus epat x dx birikken boladı al 2 jağda model bolsa
Epat 2 model bulay qarata sayın GX degen söz. Bu ne degen söz? Mınau bulay qarasa da bolat, nemese bulay qarasa da bolat, bäri bir degen söz. Budan kelip çıkat eken eki jağın kvadratta saq boldu. Tüsündüñizder ma, tüsüngen joqsuzdar ma? Tüsündüñizder dep oylayın. Onda bir-birden misal keltirelim. Birinciye misal keltirelim. Birinci turganğa misal keltirsem 3x qosılğan 1 2den kişi deydi. 2den kişi deydi. Bu qaysıqan kel 2 qanday san? Oñ san. Kördiñizber birinci formalar keledi. Ol qalay çıqat eken? Qıylısqan 3x qosılğan 1 2den -3x -1 2den kördiñizber ma? Osın çıxarsak. Bunu çıxarsak x 1de ötkizemiz. 3'ten 1 olup çıkadı koy. 1'de ötküsek 2'den 1 alına 1 çıkadı. Bundan ötküsek minus 3 bağıt minus 1'den ülken degen çıkadı. Kıylısqan tapasızlar. 3'ten 1'den kişi minus 1'den ülken deydi. Kıylısqan kay jerde? Minus 1'den 3'ten 1'ge deyin degen cevap mısal. Birinciye mısal keltirdik ba? Keltirdik. Tüsüntü ma? Ekincisine mısal keltirik. Ekincisi de oğay mı ne? Ekincimizde bina jazılgan ba? Oğan. Mısal 2x qosılğan alınğan 4 kişi minus 6'dan deyin. Minus 6'dan kişi şeşim yok mu ne? Tersen bu kol 0'den kişi şeşim yok. Boldu boldu. Osılay gana. Tüsüntü ma? Onda ikinciye mısal keltireyin. Ne? İkinci san bolsa. İkinci üçüncü de mısal keltirip odan kiyin özümüzün mısalığa ötemiz. 2x alınğan 4 ülken 6'dan deyin. Körüngüzdür mü? Mine 6'dan ülken. 0'den ülken. Birikken boladı. Birikken 2x alınğan 4 6'dan ülken minus 2x minus 4 6 2 ret çıkamız qosılğan 4 aldına minus pen jazğanda minus 2x qosılğan 4 bu ketedi ya bir ret özün jazamız aldına bir ret minus pen jazamız birikken boladı bunu çıxarğan kezde 4 bölse 10 2x 5'ten ülken degen çıxadı 4'ün jaqqa ketedi 10 boladı 2ke bölemiz 4'ün jaqqa ketedi 2 minus 2ke bölsek x minus 1 boladı yani tap tese bulayın jerge taba salasızlar mine 5'ten ülken Minus 1'den kişi. 2 evine 1'de boyalmağın yerde alıp sayımız. Bundan da bosa boyalmağın yerde. Boyalmağın yerde. Minus 8'den minus 1'e deyin. 5'den 8'e deyin deyin cevap da alasılamız. Gördünüz mü? Tüsüntü mü? Bu ikinci formula. 3'ke. Oğa mısalı. 2 x alınğan 4. Minus 6'dan ülken deyin. Tersizden bosa. 0'den kişi bosa. O, mına 0'den model arkasından kon koy deyimiz. Cevap minus 8'den. 8'lik deyip jaza. Salamız. Tüsüntü mü? Onda kelesine öteyik. Na formalamız bizde sorun. O formalarda jaqslap tırp, jattap alamız. Keles üçüncüge keltirek, mine üçke. 2, 2 salıngan 4, x qosılğan 1, üçüncü misalğa körüngüz be? Tura, dx'in orna x qosılğan 1 tur, tura tur. Neşe ret çıqaram? 2 ret. Qıylısqan deymin. 2, 2 salıngan 4, x qosılğan 1. Minus 2, 2 qosılğan 4. Minus ben yazamız. 2 qosılğan 1. Budan kep çıkadı eken 2 5 çıkadı. Yerin jaqqa ötküzem, mınanın jaqqa ötküzem. 4 ötküzem. Minus 4 boladı. 3 ötküzem minus 3x boladı. Ne? Minus 2 4 ötküzem. Minus 4 boladı da minus 3 boladı. Ya? Sizin batımız o. Minus 4 boladı minus 3. Tak x 1'den ülken degen çıkadı eken. 2 1'den ülken degen çıkadı eken. Tüsünüzdür mü? 1'den ülken endi. Qıylısqan tapasızlar qoy. 5'ten kişi 1'den ülken degen cevap bula. Sonda cevabı ne eken? 1'den 5'ke deyin degen söz. Misal keltirdik ba? Keltirdik. Kelesini keltirik. Ne mınağan? Buğan keltir üçün. 2x alınğan 4. Tura osı mısal. Keltire salayık. Model 2x qosılğan 8 dey salayık. Ne? Oldu ma? Qaysına keledi ne? Modelge qarap tur körüngizdir ma? Modelge qarap tur körüngizdir ma? Onda birikken 2x alınğan 4, x qosılğan 8. Minus 2, x qosılğan 4, x qosılğan 8. Birikkenden çıkadı eken, x ötküsem 2, 12 degen çıkadı. Tüsündü ma? Birincisinden, ikincisinden. Ötküsem minus 2, ötküsek mın jaqtan minus 4 ötödü, 4 boladı. Yani 2 minus 3'ten 4'ten kişi degen çıkadı, minus 3'ke bölgende. Al ekeunden tabayık. 12'den ülken deydi. Minus 3'ten 4'ten kişi deydi. Birken. Birken degen siz ekeunden birdey boyalmağın yerde alıp sayın. Biz birken minus 8'den minus 3'ten 4'ke deyin. Minus 8'den minus 3'ten 4'ke deyin. 12'den 8'ke deyin boladı.
Оялмаған жерге ғана алып тастаймыз, жауапқа келмейсіз. Оны мен 83-тен түркеден, мен 83-тен түркеден. 12-ден шешкісі дейді. Яғни екеуіне бірдей боялмаған жер жауапқа алмайды екеміз болды. Мысалдар келтірдік па? Келтірдік. Енді ең соңғы есепке бір мысал келтірейік та. Жаңа тақырыбымызды ары қарай жалғастырамыз. Түсінді ма? Ал бастайық енді бір мысал. 2x алынған 4 2x қосылған 8 модель ішінде. Иә? Екі жағдан модель болды. Қараңыз, екі жағдан болды. Онда квадрат тесіреміз. 2x алынған 4-тің квадраты x қосылған 8-дің квадраты тесіреміз. Бір жақ өткіземіз. 2x алынған 4 x қосылған 8-дің квадраты міне осылай шығарамыз. Ең соңғы формалаға. 2x алынған 4 x алынған 8 x алынған 8. A алынған бұ, A қосылған бұ деген формула міне. A алынған бұ, A қосылған бұ. A алынған бұны жазық енді келесіде. A қосылған бұны жазайық. Сонда бұл жерден 2 салынған 12 шығады екен, көрдіңіздер ме? Бұл жерден 2 x-ге 2 қоссақ, 3 x қосылған 4, 0-дан кіші деген таба білсек болды. Сызамыз. 12 шығады, минус 3-тен 4 шығады, 0-ді қоямыз. 0-ді қойсақ теріс, 0-ді қойсақ оң, теріс болады екен. 10, 10, 0-ден кіші деп тұр ғой, минус аламыз. Жауабы минус 3-тен 4-тен 12-ге дейін деген жауап шығады екен, түсіндіңіздер ме? Ал былай қарап тұрса да бәрі квадраттап солай өткізіп шығара береді екеміз. Жазып алайық. 3, 1 қосылған, 2 қосылған, 3 модель ішінде 1 деген екен. Шығару үшін бұл модель мына формалардың әр қайсына да келмейді, ешқайсына мыналарға келмейді. Оны біз үйреткеніміз теңдікте. Модельдің ішін нөлге тең немесе нөлден үлкен деп десек, өзі шығады, нөлден кіші десек алдына минуспен шығады. Бұрыннан айтып келе жатырмын. Екі жүйеге бөліп шығарамыз. X қосылған үш нөлден үлкен дейміз біріншісі. Бірінші жағдай үлкен болуы мүмкін. Үлкен болса өзі шығады. 3, 1 қосылған, 2 қосылған 3 болып шығады. Көрдіңіздер ме? Бірден бұл қиылысқан. Екіншісі. X қосылған 3 неден кіші болуы мүмкін? 0-ден кіші болуы мүмкін. 0-ден кіші деген сөз ол қандай сан? Теріс сан. Теріс сан болса алдына немен жазады? Минуспен. Сонда былай шығады. 1 алынған бір жері минуспен жазса, минус 2, мына жері минуспен жазса, минус 3, 1. Осылардың біріккенін аламыз. Біріккенін. Енді реттейік. Мына жерден реттегенімізді жазып алайық. Ең соңғыны біріккені көрдіңіздер ме? Біріккені. Немесе мына жерге сызбаларын жаза берейік. Бірінші екі қиылысқандікін жазайық міне. 3-тен қандай? Минус 3-тен үлкен. Өйткені 3-тен жақ қойса минус 3. Енді екіншісін есептейік. Мынау екіншісі деп қояйық, есептейік. 3, 1, 1-ге 3-ті қоссақ 4. 2 қосылған 4. Бір ар жағын өтеді. Алынған 1. Есебін жүргізе берейік мына жерге міне. Мынаны есептеп жатырмын, көрдіңіздер ме? Екеуінің қиылысқан тауышы. 1-ді өткізіп 2 қосылған 4. 3, x қосылған 4-ті берсем. Минус 2, минус 4. Дұрыс па? Сонда минус 2, минус 1, x қосылған 4, 0-ден кіші деген шығады екен. Көрдіңіздер ма? Е, түсінді ғой мынаны, мынадан. Оны сызсақ не шығады екен? Минус 4 шығады мына жерде, міне. Минус 4, міне. Көріп тұрсыздар ма? Мына жерде минус 4 шығады екен. Екіншісінен, және минус 2, мына жерде жазатын болсақ, мына жерге қараңыздар. Минус 2, минус 1, тең емес нөлге, сонда x тең емес, минус 1 шығады. 1 болады, минус 1. Және минус 1 деген шығады екен, көрдіңіздер ма? Сан берейік, бұл екіншісі міне. Екінші теңде міне, екіншісі тұр. Дұрыс па? Сонда нөл бар мына жақта. Нөлді берейікші, нөлді берсе минус қалады, нөл болып кетеді. Нөлді берсе оң. Сонда не шығады екен? Минус шығады екен. Плюс, минус. Бізге нөлден кішісін ал дейді. Нөлден кіші болса минус 1-ден басталады екен. Көрдіңіздер ма? Нөлді берсем минус 1, нөлді берсем оң теріс болады, оң теріс. Нөлді бер. Дұрыс па? Түсіндіңіздер ма? Ал бұның екеуінің қиылысқанынан не шықты? Мына екеуінің қиылысқанынан. Мына жерден бастап қойдысты, минус 1-ден. Мұның шықты минус 1-ден. Көрдіңіздер ма? Шексіздік деп шықты. Енді екіншісін табайық. Минус 3-тен қандай деп тұр? Кіші деп тұр. Көрдіңіздер ме? 3-тің жақ өткізі. Енді есептейік. 3. Мына жерде не шығады балалар? Минус 2. 1-ден 3-ті алсам. 1-ден 3-ті алайық балалар. 1-ден 3-ті алсам. Минус 2. Алынған 1. Реттейік. Минус 2. Минус 2. Мына жерге минус 2. Минус 2-ні беремін. Сонда 3 қосылған 2. Қосылған 2.
Түсіндіңіздер ма? Сонда x қосылған 5 минус x минус 2 осылай шығады екен. X минус 5 шығады екен. Минус 5 көрдіңіздер ма? Минус 5 шығады екен. Екіншісінен минус x минус 2 тең емес нөлге дейміз. Сонда x тең емес минус 2 шығады. 2 болады, минусқа бөлеміз. Сонда минус 2 шығады екен. Минус 2. Иә? Ал минус 2 шығатын болса бұл жерде не бар? Нөл бар мына жақта. Нөл бар. Көрдіңіздер ма? Нөлді әкеп қайдан орнына қоямыз? Не рет деген орнына қоямыз. Екінші, үшінші рет деген мынау, төртінші, үшінші рет деген осы деп қояйық. Жерде нөл бар. Нөлді қойсаң оң, нөлді қойсаң теріс. Теріс, оң, теріс екен. Нөлден кішіні ал деп тұр ғой. Түсінесіздер ма? Нөлден кішіні ал десе минусты аламыз. Түсіндіңіздер ғой деймін, ә? Енді екі сызбадан шыққан бұл сызбадан не шықты? Минус 8-тен минус 5 деген шықты. Минус 8-тіктен минус 5 деген шықты. Көрдіңіздер ме? Екеуінің қиылысқан жері 3 жер. Басқа екеуіне бірдей боялған жер жоқ. Екеуінің қиылысқан, екеуінің қиылысқан тап. Енді олардың біріккені. Олардың біріккені мына жерге жазсаң ең соңғысы. Олардың біріккенін жазайық. Екі сызба шығады міне. Бірінші сызба мынау. Бірінші сызбада мынау шықты. Минус 1-ден шексіздікке кетті. Екінші сызбада міне. Минус 5-тен минус шексізге қарай деді. Екеуінің біріккенінен не шығады екен міне? Міне жерді алып тастаймыз, сонда жауап минус шексізден екеуінің біріккенін табамыз балалар. Екеуінің біріккені минус шексізден минус 5-ке дейін, минус шексізден минус 5-ке дейін. Минус 1-ден шексіздікке дейін деген жауап аласыздар. Минус шексізден минус 5, минус 1-ден шексіздікке дейін деген жауап шығады. Түсінді ма? Иә? Модель ішінде модель екен. X квадрат алынған 5 модель ішінде 2 қосылған 4 модель болады екен. Иә, үлкен тең немесе одан 2x² алынған 3 модель ішінде 2 модель ішінде 2 қосылған 1. Көрдіңіздер ме? 2x² модель ішінде 2 қосылған 1 екен. Енді шығарып көрейік. Біз квадратты модель ішіне алуға болады дегенбіз. Модель ішінде 2-нің квадраты деп жазуға болады, квадрат болғандықтан. Алынған 5 модель ішінде 2 қосылған 4 сыртында модель. 2 модель ішінде x-тің квадраты алынған, 3 модель ішінде x қосылған 1 деп квадраттарды модель ішіне алуға болады. Енді модель ішінде x-ті 1 біз t деген енгізейік жаңа айнымалы. T қоямыз, сонда не болады екен? T квадрат алынған 5-ті қосылған 4. Көресіздер ме? Бір t енгіз, келесі. 2t квадрат алынған 3-ті қосылған 1 модель. Екі жағы модель болса не істеуші? Екі жағы модель болса квадраттаймыз. T квадрат алынған 5-ті қосылған 4-тің квадраты. 2t квадрат алынған 3-ті қосылған 1-дің квадраты. Енді сол жағына өткізейік. T квадрат алынған 5-ті қосылған 4-тің квадраты алынған 2t квадрат алынған 3-ті қосылған 1-дің квадраты болып кетеді екен. Көрдіңіздер ме? Иә? Түсінді ме? Енді бұл а алынған, бұл а қосылған болып формалы қандай? А алынған б алынған бұл мынау. Түсіндіңіздер ме? Міне. А алынған бұл болғанда мынадар минусқа өзгереді. Көрдіңіздер ме? Екінші а қосылған бұл, а қосылған бұл. T квадрат алынған 5-ті қосылған 4 қосылған ба? Бұл дегеніміз 2t квадрат алынған 3-ті қосылған 1. Нөлге тең немесе нөлден үлкен. Енді реттеу жүргіземіз. Реттеу. T-дан 2-тіні алсақ не болады? Минус t квадрат болады. T-дан 2-тіні алдық, минус t квадрат. Минус 5-тіға 3-тіні қоссақ, минус 5-тіға 3-тіні қоссақ. Минус 2-ті болады. 4-тен 1-ді алсақ, 3 болады. Көрдіңіздер ме? Келесісі. T квадратқа 2t квадрат қоссақ, 3t квадрат. Иә? T квадратқа 2t квадрат қоссақ, 3t квадрат. Минус 5-тіға минус 3-тіні қоссақ, минус 8t. 4-ке 1-ді қоссам, 5 шығады екен. Тең немесе нөлден үлкен. Енді тең деп шығара берейік. Минус t квадрат алынған 2t қосылған 3 тең 0 дейді. Минусқа көбейтем. T квадрат қосылған 2t алынған 3 тең 0. T қосылған 3 пен T алынған 1-ге жіктеледі екен балалар. Түсінесіздер ма? Сонда T тең минус 3, T тең 1 деген жауап шығады екен. Келесі екіншісі. 3T квадрат алынған 8T қосылған 5 тең 0 дейміз. Дискриминант тексереміз. 8-дің квадраты қанша?
64 алынған 4 көбейту 5 көбейту 3 4 5 20 60 алсақ 4 шығады екен 4 60 көбейсек ар жағын тағы тексереміз 8 плюс минус 2 бөлінген 6 сонда тыбыр не шығады екен бізде 8-ден 2-ні қоссақ 10 8-ге 2-ні қоссақ 10 10-ды 6-ға бөлсек 3-ден 5 шығады екен екіншісі 8-ден 2-ні алсақ 6 6 мен 6 қысқарады да Tıyıktan bir çıktı. Neşe çıktı? 4 cevap çıktı, 3 cevap çıktı. Bırak biri bir de çıktı. Gördünüz mü? Tıyıktan bir, tıyıktan bir. Onda tanba ne istiydi? Tıyıktan bir. Nanın bağırlığı bir tengsizlik koy, gördünüz mü? Onun bağırı bir tengsizlik. 2 tengsizlik çıktı. Ne istiydi? Tanba katar keledi. Say. Minus 3, en kişisi. Tengdik var. Sosunun 1. 1, sosunun 3'ten 5. Bırak birge ne koyamız? Tanba qatar keledi. Bir de tanba qatar keledi eken. Endi san berip koyayık. 0 de berek. Jerde 0 var. 0 0 10 san 3 qana qana. 0 de bersek 0 0 10 san 10 boladı eken. Onda bul jerde 10 boladı degen söz. Teris, teris. Al bizge neden ülken al dep tur? 0'den ülken al deydi. 0'den ülken desa 10 tanba bırak ketedi. Qay jer alıp tur sonda? Cevap misalı ortası olup tur. Ortası bolsa qıylısqan boladı. Körüngizler mi ortası? Kılısqan. Yani t neden ülken eken? T minus 3'e teñimiz odan ülken. T 3'ten 5'ten kişi degen cevap çıkadı eken. En t'nın oranına kep koyamız. T'nın oranına nene kep koyamız? T'nı nege teñedik? Model içinde x'i t dedik. En de kep oranına koyaq. Model içinde x minus 3'e teñimiz odan ülken dedi. Model içinde x 3'ten 5'ten kişi dedi. Al, jazayık. На биринчиден не чыгат? Биринчиден минус чексиздиктен чексиздик деген жооп чыгат. Үткөн терс сана модель ар кашан үткөн туура формула келип тур, 3-чү формулага. Келесин чыгарай. Кыйлысқан, ягъни x 3-тен 5 минус x 3-тен 5 экөөнүн кыйлысқанын тап дейт. Биринчисин тапсак минус чексиздиктен чексиздик чыгат мына биринчисинен. Экинчисинен чыгат экен 3-тен 5-тен киши 3-тен 5-тен киши мына көбейтсек минус 3-тен 5-тен үлкен деген шығады. Минус 3-тен 5-тен үлкен деген екеуінің қылысқанынан минус 3-тен 5 пен 3-тен 5 деген шығады. Сонда екеуінен не шығады? Жауап қылысқанынан ең соңғы жауап екеуінің қылысқан табамыз ғой, көрдіңіз бе? Екеуінің қылысқан көрдіңіздер ме? Екеуінің қылысқан. Сонда минус 3-тен 5-тен 3-тен 5 деген жауап шығады екен екеуі де тік жақша. Көрдіңіздер ме? Түсінікті болды ма балалар? Түсінікті болса, келесі есебімізге өтейік. Кеміз. X қосылған 1 X қосылған 10 не келесі 4 X алынған 1 4 X алынған 1 қосылған 3 бізде неден 2-ден үлкен деп түсіндіңіздер ма модель ішінде X алынған 1 қосылған 10 мына жерде бізде алынған 1 алынған 1 қосылған 10 иә x алынған 1 4 есеге қосылған 3 2-ден үлкен депті. Енді не істейміз? Мен жаңа айнымал енгіземіз. X алынған 1-ді t дейміз. Сонда не болады? T қосылған 10 4-ті қосылған 3 2-ні жаққа өткіземіз минус 2 ортақ бөлім табамыз. Ортақ бөлім табу үшін 4-ті қосылған 3 ортақ бөлім t қосылған 10 бұл жерге 4-ті қосылған 3-ті береді екен. Сонда минус 8 т көрдіңіздер ма? Минус 6. Иә? Енді қарайықшы 10-нан 6-ны алайық не шығады? 10-нан 6-ны алсақ бөлшексіз болады. 10-нан 6-ны алсақ 4 шығады. Т-дан минус 8-ні алсақ минус 7 шығады. Түсініп отырмыз ба? Келесі 4-ті қосылған 3 тұра береді. 0-ден үлкен дейді. Енді сай қай жерді қабылдайды? Минус 4-тен 3 деген шығады міне. Тең емес. Мынаданшы. Минус бұнда теңеу үшін 4 алынған 7-ті тең емес. Неге дейсіз? Минус 7-ті тең емес. Минус 4-ке. Т тең емес. 7-тен 4 деген шығады. Т 7-тен 4 деген шығады екен. Ал тексеріп көрейік. Ортада не бар балалар? Ортада не бар? 0 бар. 0-ді әкеп қойсақ 10. 4 қана 0-ді қойсақ 10. 10 болады. Теріс теріс. Ортасын алады. Ортасын алса не деп айттым мен? Ортасын алсақ қиылысқан дедік. Яғни неден үлкен? Т. Т минус 4-тен 3-тен үлкен. Т кіші
7'ten 4'ten. Yani tanın oranına koyamız. Tanın oranına ne koyamız? X alıngan 1'de koyamız. Modül içinde X alıngan 1. Ülkün minus 4'ten 3'ten. X alıngan 1. Kişi 7'ten 4'ten. Teris sana modül ğanda her kaşan ülkün buladı. Onda budan şıkadık. Birincisinden ne şıkadık? Balılar minus 8'ten 8'ten cevap çıkardı. Teris sana model her kaşan ülken. İkincisi ne bulundu? Oğuzhan bulundu. Kilsiqan. Sanğa ğırap tır. Sanğa ğırasa oldu. Kilsiqan. İşinin kilsiqan. Yani x alıngan 1. 7'ten 4. Minus x kosulan 1. Alından minus ben yazalımız. 7'ten 4 deyip yazıladık. Kelip çıkadık eken. Minus 8'den 8'lik. Kilsiqan. 1'de mınca ötküzemiz. 1'de ötküzetim basaq. X. 1 desen 7'den 11 çıkadı. 7'den 11 çıkadı. Ballar bir ötetimiz kosulgan 7'den 7 boladı o bir koy. 7'den 11 çıkadı eken. 1'de ötküzsek, jerde minus x 1 ötküzsek, minus 7'den 3 bo ketedi. Alınğan 1 bo ketedi. Minus men minus oylat, x 7'den 3'ten ülken degen çıkadı eken. 7'den 3'ten ülken degen çıkadı eken. Tüsündüñizder ma? Mine jerde men kate bagıttım. Tuğra osay bolup turur ko, 1'de ötküzüm jay bagıt özgermeydi o. Kostuğun 7'den 11 bulan. Bağıt özgürmeydi. Bir de o ötküzdüğüm kostuğun. Ya? Şimdi dostlardan şağırıp bireyik. Nadardan sızban sızbalayık. Mine. Birincisi ne şağırdık en? Yep. Birincisi minus çeksizlikten çeksizlikten deyin deyip tura versin. Eke uyunun kılısqan tau bulayık. Yani kılısqanı bulay buladık en. Mine. 7'den 11'den kışı. 7'den 11'den kışı. Gördünüz mü? 7'den 11'den kışı. 7'den 3'ten ülken. 7'den 3'ten ülken. Екеуінен не шықты? 7'ten 3'ten 7'ten 11'ге дейін деген шықты. Анадан минус 8'ден 8'ге дейін бай кетті. Сонда жауабы 7'ten 3'ten 7'ten 11'ге дейін деген жауап болады екен. Екеуінің қиылысқаны ғой. Ең соңында да екеуінің қиылысқаны екен. Я, алдыңғы тақырыпта теңдікті үйренген сияқты шығарамыз. Үш түрлі жағдай болады кезігет. Модель ішінде x алынған 2. Ya model içinde x alıngan 2. 2 kosulgan x. Bu model demes ko 2 kosulgan x. Ya alıngan 3 alıngan x deydi. 3 alıngan x deydi. X alıngan 2, 2 kosulgan x, x. 3 alıngan x deydi. Endi modeldin ichin ne isteymiz? Modeldin ichin 0-ge tengeymiz. Modeldin ichin 0-ge tengeymiz. X teng 2. X'ten 3 çıkadı. Sızamız 2 yani 3 esterinizde tüstü ma teğindikte yürütkemen modelin işlerini yazıp olamız. Birinci model işini ölge teğindik. Ne demez? Modelin işleri. İkinci ösü üretmeni yazıp olamız. İkinci modelin işlerini ösüge yazıp X alıngan 2 deyip modelin işini. Modelin işini. 3 alıngan 2 deyip yazıp olamız. Ben tam balarda anıttayım. 2'den çıkandaysam var. 0 var 2'den kişi. 0'dü vereyim. 0'dü versem minus. 0'dü versem 10 çıkadı eken. 2003'ün arasında ne var? 2003'ün arasında 2 jarım var. 2 jarım da versem 10. 2 jarım da versem 10. 3'ten 2 jarım da sanırım. Ne yapıdan 5 koy? 4 da versem 10. 4 da versem 3'ten 4 da sanırım. Minus 1. Ters şıkadık. 3 türlü jağdayga bölüp karastıram. 3 türlü jağdayga. Birinci jağday. Minus 8'den 2'ge deyin. Görünüzdür mü? İkinci jağday. 2'den 3'ge deyin. Üçüncü jağday. Üçten, üçte jay jaqsa, üçten çeksizlikke deyin. Ya? Birinci jağdaydı karastırıp körekşi, birinci jağdaydı. Minus 8'den 2'ye deyin. Minus 8'den 2'ye deyin basa, minus 8'den 2'ye deyin üçür, tam basın koyalım. Şimdi 2 salıngan 2'nin kaldı, minus tam basın koyalım. Sonra minus 8, kosulan 2. Bundan minus takip, sonra alına koyalımız degen söz. Екінші 2 қосылған 2 жазылады екен. Алдына плюс таңбаны қоямын. Плюс пен минус не болады? Көбейтеді ғой, минус болып кетеді сонда. Минус 3, минус пен минус қосылған x болып кетеді. Есептейік. X-ке x-ті қоссам 2x. Мына жаққа өткізсем минус 2 болады да, минус 3x болады. 2-ні мына жаққа қоссам 2-ге кетеді да, бұл жақта минус 3 шығады. X 1-ден кіші деген шығады. Енді мына мен мына екеуін не істейміз? Қиылысқанын алып отырамыз. Екеуінің қиылысқанын алып отырамыз. Яғни біріншісі 2-ге тең немесе 2-ден кіші. Мынадан не шықты? 1-ден кіші деген шықты. Екеуінің қиылысқан жері қандай? Минус 8-тіктен 1-ге дейін деген жауап шығады екеуінің қиылысқанынан. Келесі екіншісі. Екіншісі 2 мен 3-тің арасы оң таңба. Оңды қойсам 3 шығады. X алынған 2 көрдіңіздер ме? Одан кейін 2 қосылған 2 сөзі жазылады.
Ya? Оң таңбаны кіріп қойық, оң мен терісіне болады. Минус болады да. Яғни, минус жазса, минус 3 қосылған x болады. Яғни, ал енді x-ке x-ті қосайық. 2x-ім жаққа минус x, 2x болады да. X-ке x-ті қостым, 2x. Мен жаққа минус 2x болады. X-те минус 2x жасақ, минус x болады. Минус 2-ім жаққа қосылған 2 болады да, 4. 4-тен 3 жасақ, 1. X. Минус 1-ден кіші деген шығады ау деймін. Көрейік қане, 2, 2x, минус x болады, 4 болады, 1. Иә? Минус, 2-ім қиылысқаны бар ма? 2-ден үлкен, 3-ден кіші дейді. Мынау минус 1-ден кіші дейді. 2-ім қиылысқан жоқ, шешімі жоқ. Екіншіде, енді үшіншісі 3-тен шексіздік дейді, 3-тен шексіз. Біріншісінде қандай таңба қоямын? Оң таңба. Өз жазылады екен, 2 салынған 2, 2 қосылған 2 жазылады. Екінші модельге. Минус қоям, мына минус минус қайда, плюс болады да, 3 алынған 2 шығады екен, x мен x қайтеді, кетеді. Сонда x, 2-нің жаққа өткіземін, 4, 4 күші қосам 7, 7-ден үлкен дейді. Бұл не дейді? 3-ден үлкен, 7-ден үлкен дейді. Сонда не шығады? 7-ден шексіздік деген шығады. Осы жауаптың біріккен аламыз. Бірінші жауапта не шықты? Бірінші жауаптан шықты, қараңыздар, сыза бірек. Бірде минус шексізге қарай, иә? Біріншіден шықса, бірден шексізге. Екіншіде шешім жоқ. Үшіншіде 7-ден шексізге дейді. Үшеуінің біріккені қандай? Біріккені минус шексізден 1-ге дейін. Көрдіңіздер ме біріккені? 7-ден шексізге дейін деген жауап болады. Түсінікті болды ма? Иә? Түсінікті ғой. Бұда үш түрлі жағдай келеді. Қазір 6-шы есептерде немесе 7-шы есептерде түсіндіретін боламын. Бірінші түрлі жағдай қандай екен? Екеуі де шығады, екеуінің тура қиылысқанын алады екенбіз. Балалар, түсінікті ма? 2 қосылған x. X алынған 3. 2 қосылған x. 2 x қосылған 3. Осында 3 түрлі жағдай дейін. Барлық бірінші түрлі жағдай мен шығамыз. 3 түрлі жағдай кезі кеттедім, қазір айтамын. Теңдікте де айтқам. Сол сияқты айтамын. Келесі бұл есепті шығарып көрейік. Бастайық, онда өзі осы есептен не шығады? X тең 3, X тең минус 2 шығады. Алсызайық, минус 2 және 3. Көрдіңіздер ма? 2 санды алдық ба? Алдық. Енді модельдің ішін жазып аламыз. X алынған 3, 2 қосылған X. Минус 2-ден кіші не бар? Минус 2-ден кіші. Минус 3 бар. Минус 3-ті қойсам, минус. Минус 3-ті қойсам, минус шығады. Минус 2 мен 3-тің арасында не бар? 0 бар. 0-ді қойсам, теріс, 0-ді қойсам, 10 шығады. 4-ті қойсам, 10, 10. Екеуде 10 болады. Үш түрлі жағдайға бөліп қарастырамыз. Біріншісі, минус 8-тікте минус 2-ге дейін. Екіншісі, минус 2-ден 3-ке дейін. Үшіншісі, 3-тен 8-тікке дейін деп алайық. Келістік ба? Біріншісінің алдында не қоямын? Минус таңба қоямын, міне. Минус таңба қойсаң, минус 2 қосылған 3 болады. Міне, минус та кеп қойдым. Екіншісінің алдында оң мен терісіне болады, теріс болады да минус қойсам, минус 2, минус 2, 2, 2 қосылған 3 болады екен. Көріңіздер ма? Иә, енді реттейік. Минус 2, минус 2. Неше x болады? Минус x пен минус x. Минус 2 x, мынаның жаққа өтеді, минус 4 x болады. Е, міне минус 2, мұн жаққа минус 2 өтеді. 3-тен 2-ні астан 1, мұн жаққа минус 1 өтеді де 2 қалады. 2 минус 2-ден 1-ден үлкен деген шығады екен. Минус 2-ден 1-ден қандай? Үлкен деген шығады екен. Қазір бір тексере салайық. 2 x қосылған дұрыс жазылды. 3 минус 2. Минус 3-ті берсем теріс. Минус 3-ті берсем теріс. 0-ті берсем 10. Теріс, иә. 4-ті берсем 10 барлығы дұрыс келе жатыр. Жауап сонда не шықты балалар? Жауап бізде минус 2-ден 1-ден үлкен дейді. Не жерде? Неден кіші дейді? Мына жері былай жазайықшы, бірінші жазайық. Минус 8-ден минус 2-ге дейін. Дұрыс па? Келесі. Минус 2-ден 1-ден үлкен дейді. Қиылысы бар ма? Жоқ. Қиылысы жоқ. Онда келесі екіншісін табайық. Алдына минус таңба қоямын. Сонда не болады? Минус 2 плюс 3 болады. Минус таңбаны қойдым. Көрдіңіздер ме? Минус таңба. Әкеп қойдым. Минус 2 плюс 2-сіне 10 қоямын. 10 мен 10 қосылған 2 қосылған 2. 2 қосылған 3 болады екен.
x bin x kısqaradı. 2x'nin jaqqa ötküsek minus 2x boladı. 3'ke 2 noksan 5'nin jaqqa minus 5 boladı da minus 2 boladı. X birden ülken degen çıqadı eken. Al 2'nin kılısqanı tabayıq. Minus 2'den 3'ke deyen birden ülken deydi. Birden 1'ge teñilse birden ülken deydi. Kördiñizber mi? Sonra cevap ne çıqadı eken? Birden 3'ke deyen degen cevap çıqadı. Kelesi 3'ten çeksizke deyen dese. Екеуді оңтамын. Біріншісіне 10 қоямын. 2 салынған 3 шығады. Екіншісіне 10 қоямын. 2x қосылған 6 шығады. 3 шығады. 10. Е, 10, 10. 2x қосылған 3. 2x қосылған 3. Көрдіңіз бе? X, x мына жерде 2 қосылған x қой. Мына жерде мен қате жазып қойдым. 2 2 қосылған x көрдіңіз бе? Біріншісіне 10 таңба өзі жазды. 2 салынған 3. Екіншісі 10 таңбаны қоямын, сонда 2 қосылған 2 жазылар. X-ке X-ті қоссам, 2X, мына 2X мен қайтады. Жойылады. X-ке X қоссам 2X. Минус 3-ке 2-ні қоссам минус 1, 3 болып шығып қалды. Ешқандай белгісіз қалған жоқ. Онда мына жауаптың барлығын қабылдайды деген сөз. 3 түрлі жағдай болады екен. Бірінші түрлі жағдай. X кәдімгідей шығады. Онымен өзінің басында берілген белгіні белгілеп аламыз, сол екеуінің қиылысқанын табамыз. Екінші түрлі жағдай міне, минус 1-ден 3 үлкен қой, орындалып тұр, теңдік орындалса мына жауапты алады. Кейде былай болуы мүмкін, минус 1, 3 болып қалуы мүмкін, онда шешім жоқ болады. Минус 1, 3, яғни теңдік орындалмайды, осы жерде минус 1 үлкен болуы мүмкін емес. Сонда неше түрлі жағдай кезігеткен, 3 түрлі жағдай балалар, тағы да айтамын. Бірін 3 түрлі жағдай кезігеткен, бірінші түрлі жағдай. Екеуін қиылысқан аламыз, кәдімгі x шығады, теңсіздік. Екеуін қиылысқан аламыз. Екіншісі осындай сан шығып қалады, минус 1, 3. Онда жауабы үстінде тұрғанын бүкіл жауабын алады, мынаның бүкілін алады. Мысалы ол былай мүмкін, минус 2, 7 де қалуы мүмкін. Минус 2-ден 7 үлкен, мына жауаптың барлығын қабылдайды. Ал мынау керісінше болып қалса, минус, мысалы керісінше деген қалай? Минус 1 үлкен 3 болып қалса, 3-те минус 1 үлкен болуы мүмкін емес, онда шешімі жоқ деген шығады екен. Егер мынандай болып қалса, онда мына жауаптың барлығын алады. Түсінді ме? Үш түрлі жағдай. Үшеуінің біріккен, біріншіден шешім жоқ. Я боялған жер мүлдем жоқ. Екіншіде 1-ден 3-ке дейін, 1-ден 3-ке дейін. Үшіншісі бара қалады деді және 3-тен шексізге өткені минус 1-ден 3 үлкен. Орындалса мына жауап барлығын алады. Белгісіздер жойылып кетіп. Орындалмай қалса шешім жоқ болады екен. Көрдіңіздер ме? Мысалы 3 болып қалса. Түсінді ол жағы. 3-тен шексізге дейін. Біріккені жауабы 1-ден шексізге дейін болады. Боялмаған жер мына жағында анық қалды. Бірден шексізге дейін бірақ боялып кетеді деген сөз екен. Түсінікті ма бізде 8-інші есеп. Онда келесі